Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын, туыс, бауырлар. Мен көрсетейінші дегенім өмірімізде өте маңызды және пайдалы бір программалардың бірі. Ол Telegram деп аталады. Және оның бізге қандай пайдасы бар және оны біз телефонымызға қалай орнатамыз, осыны көрсетіп өтсем бе деп отырмын. Бірінші, өз телефонымызда Play Market деген магазинге кіреміз. Сол жақтан Telegram деп жазамыз. Мәні бірінші тұр. Осының ішіндегі екінші тұрған мәні ағылшын тілімен Telegram дегенге басамыз. Мен бұл жерде тіркеліп қойғам. Сіз телефоныңызда жоқ болса, скачать деп орнатып аласыз. Содан кейін ішіне кіресіз, сізге SMS келеді, сіз сол SMS-ті теріп ішіне кіресіз. Және бұл жерде бізге қандай пайда бар? Көптеген жақсы группа бар. Соның ішінде айтайын деп отқаным мынау Мұхамбет заңгерлік группасы. Яғни сіздің өміріңізде кез келген заңмен байланысты сұрақтарға бұл жерде сіз жауап таба аласыз. Жер алуда қандай мысалы құжаттарға мән беру керек, үй алатын кезде немесе көлік алатын кезде, сол сияқты көптеген мысалы гаишниктермен қарым-қатынас қандай болу керек, штраф түрлері, сол сияқты өте көптеген сұрақтарға сіз жауапты осы жерден таба аласыз. Сіз бірінші Телеграмда орнатқан кезде сізде ағылшынша нұсқасы тұрады. Сіз ол жерде мынау лупа тұрған жердің үстінен басасыз да, робот Антон деп жазасыз. Орыс тіліне аудару үшін осы программаны. Мынау бірінші тұрған менде осы робот Антон, мен бұны жасап қойған. Соның үстінен басасыз, сосын осының ішіне кіресіз. Кіргеннен кейін сіздің телефоныңыз Android программасы болатын болса, мынау локале, яғни локале Android деп жазып жібересіз. Сол жерде сізге осы Телеграмның орысша нұсқасы келеді. Осы орысша нұсқаны сіз өзіңізге орнатып аласыз. Және де мен осы жақта мынау астында Ильяс деп өзім нөмірімді жазып қойғам. Осы нөмірді өзіңіздің телефоныңызға сохранить етіп маған жазсаңыз, мен осы Мұхамбет деген заңгерлік группасының электронды адресін жіберемін. Және бұл жерде өте көптеген сұрақтар және де жауаптар бар. Мен жаңа өзім мысалы бір сұрақ қойып, соның жауабын алдым. Сол сияқты сізде өзіңіздің өміріңіздегі заңдарға байланысты, өзің құқықтарыңызға байланысты сұрақтарды қойып, соның жауабын ала алсаңыз болады. Сол, сіздермен болған мен, Тілегенов Ильяс. Тағы да қосымша сұрақтарыңыз болса, жазып сұрай берсеңіздер болады.